көмір үшін көлікте түнеуге мәжбір. Қызылордада сауда бекеттерінде ұзын сонар кезек. Қатты отын неге қат болып тұр? Қазтрансгаз компаниясы Қызылорда тұрғындарына 1,5 миллиард теңге қарыз. Қоғамдық кеңес аймақтағы көгілдір отын бағасын арзандатуды талап етіп отыр. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат тізгіншіме Шерхан Жамбылова. Енді рет-ретмен әуелі ресми ақпар. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Сибур холдинг компаниясының басқарма төрағасы Дмитрий Коновты қабылдады. Мемлекет басшысы көмір сутегін сапалы өңдеу ісі бүгінде Қазақстанның мұнай-газ саласындағы басым бағыттарының бірі екенін атап өтті. Сонымен қатар полипропилен және полиэтилен өндірісі жөндегі жобаларға қатысты ынтымақтастық туралы келісімге қол қойылуын құптады. Бұл жобаларды Самұрық-Қазына мен Қазмұнай-газ компаниялары жүзеге асырып жатыр. Сіздер мұнай-химия кешенінің құрылысына қатысты мәселелермен бірлесіп айналысасыздар. Қазақстан үкіметі менің тапсырмам бойынша жобаларды іске асыруға жан-жақты көмек көрсетеді. Жуырда өткен Қазақстан мен Ресейдің өңіраралық форумында Владимир Путин екеуміз екі ел арасындағы экономикалық ықпалдастық мәселелерін мұқият зерделеуге және нақты нәтижелерге қол жеткізуге келістік. Бүгінде Қазақстанда полипропилен өндіру жобасы бойынша жақсы база қалыптасқан, оның құрылысы аяқталуға жақын. Қазіргі кезеңде кадрларды даярлауға көмектесудің тиімділігін көріп отырмыз. Бұл бағыттағы жұмыстарды бастап та кеттік. Қазмұнайгаз компаниясының 100-ге жуық қызметкері дайындықтан өтті. Бұл жұмысты жалғастыра береміз. Ақордада Қазақстан мен Азия даму банкі арасындағы 2022-2026 жылдарға арналған серіктестіктің жаңа стратегиясы пысықталды. Бейне байланыс режимде өткен кездесуде Қасым-Жомарт Тоқаев Масацугу Асакаваны қаржы институтының басшысы лауазымына сайлануымен құттықтады. Азия даму банкі Қазақстанның әлеуметтік экономикалық дамуына үлкен үлес қосты. 27 жыл ішінде банк Қазақстанға 6 миллиард долларға жуық инвестиция құйған. Президент бұл ынтымақтастықты жоғары бағалайтын және ұзақ мерзімді әрі өзара тиімді байланыстарды қолдауға ниетті екенін жеткізді. Ал Масацугу Асакава Қазақстанның пандемияға қарсы атқарған шараларына оң баға берді. Азия даму банкінің Қазақстанға қатысты жаңа стратегиясында біздің ұлттық басымдықтарымыз бен жоспарларымыз, сондай-ақ мемлекеттік басқарудың жаңа үлгісі, экономиканы әр тараптандыру және жасыл экономикалық өсім, теңгерімді аумақтық даму, сауда экономикалық ынтымақтастық, цифрландыру мәселелері толық ескерілетініне сенімдімін. COVID-19 індетіне қарсы бағытталған күш-жігерлеріңіз туралы хабардармын. Үкіметтеріңіз белсенді шараларды жүзеге асырып, вирустың өршуін тежеу үшін нақты шешімдер қабылдап отыр. Ел экономикасына және халықтың әл-ауқатына кері әсер еткен пандемияның салдарын жеңілдету мақсатында ішкі жалпы өнімнің 9,5% көлеміндегі дағдарысқа қарсы шаралардың ауқымды пакетін қабылдағаныңызды қолдаймыз. Сондай-ақ мемлекет басшысы ұлттық банк төрағасын қабылдады. Қыркүйек айында жылдық инфляция 8,9%-ға дейін көтерілген. Оның артуына ақылы қызметтер, соның ішінде білім беру мен тұрғын үйлерді жалға алу салалары әсер еткен. Ерболат Досаев инфляцияға қарсы кешенді шаралар мен оны болдырмау жөніндегі монетаралық саясаттың негізгі бағыттары туралы баяндады. Ұлттық банк төрағасының мәліметінше шикізат тауарлары бағасының қымбаттығына тұтынушылар тарапынан туындаған шектеулерге байланысты әлемдегі тұтыну бағалары ең жоғары деңгейде сақталып отыр. Өзге де жаңалықтар. Каспий теңізі жағалауының Ресеймен іргелес тұсындағы қамыс өрті бірнеше күннен бері басылар емес. Атырау облысының Құрманғазы ауданында өрттің бірнеше ошағы анықталған. Олардың бірі Мақаш ауылдық округі, екіншісі Теңіз ауылдық округі аумағында. Аудан орталығы мен өрт ошағының арасы 50-60 шақырым ғана. Батпақты қамысты жер болғандықтан өртті сөндіруге тікұшақ тартылған. Ал Қостанай облысындағы Рудный қаласында түн ішінде белгісіз біреулер аулада тұрған бірнеше көліктің терезесін сындырып ашып, өртеуге әрекеттенген. Қаскөйлері тұтатқан оттан екі көліктің салоны жанып кетті. Тағы бірінің ішіне лақтырып тұтатқан қағаз жанбай қалған. Қазір күдіктілер іздестіріліп жатыр. Осы оқиға бойынша полиция сотқа дейінгі тергеуді бастады.
Ақмола облысы қайтадан қызыл аймаққа енді. Өңірде бір жұмада 554 адам ауру жұқтырған. Бұл алдыңғы аптамен салыстырғанда 19 науқасқа көп. Қазір ауруханаларда 455 адам ем қабылдап жатыр. Мектеп оқушылары арасында да індетке шалдыққандар жетерлік. Оқу басталғалы 534 баладан коронавирус анықталды. Қазір 48 мектептегі 68 сынып карантинде. Оқушылар қашықтан білім алуға көшті. Өңірде екпе салдыру науқаны жалғасуда. Осы уақытқа дейін 287 000 ақмолалық вакцинаның бірінші бөлігін алған. Бұл екпе алуға тиіс тұрғындардың 70%-ы. Ал еліміз бойынша қызыл аймақтар қатарында Ақмоладан басқа Павлодар мен солтүстік Қазақстан облыстары және Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары бар. Павлодар облысында жыл басынан бері 145 сәби індетке шалдықты. Жалпы өңірде балалар арасында коронавирус тез таралып жатыр. Биылғы оқу жылында мектеп жасындағы 758 оқушы вирус жұқтырған. Соның салдарынан 136 мектепте 512 сынып карантинге жабылды. Дәл қазіргі уақытта 174 сынып сабақты онлайн оқып жатыр. 91 мұғалім ауырып қалған. Күн сайын 100-ге тарта адам стационарға жатқызылды. Мұнан бөлек жыл басынан бері 500-ден астам жүкті әйел коронавирус жұқтырған. Ал балалардың біреуі екі айдан бері жансақтау бөлімде жатыр. Жағдайы әлі де ауыр. Айта кетейік, Павлодар облысы әлі күнге қызыл аймақта тұр. Шығыс Қазақстан облысында 754 мың адам вакцина алған, оның 606 мыңдайы екпенің екі компонентінде салдырғандар. Өңірде коронавирусқа қарсы иммундау шарасы жалғасып жатыр, әсіресе ауыл тұрғындары белсенді. Үржар ауданы халқының 95%-дан астамы екпе алған. Облыста Спутник V, Казвак, Синофарм сынды вакциналардың 46 мыңнан астам дозасы бар. Ал бас Қазақстан облысындағы әлеуметтік салада оң өзгеріс бар. Өңірге жұмыс сапарымен барған үкімет басшысының орынбасары Ералы Тоғжанов осындай баға берді. Бірқатар әлеуметтік нысандарды аралап көрген вице-премьер өңірдегі вакциналау науқанында пысықтады. Сондай-ақ бүгін Оралда бас аймақта теңдесі жоқ атамекен өнер ордасы ашылды. Ералы Тоғжанов салтанатты рәсімге қатысып, ақжайықтық ағайынның қуанышымен бөлісті. Бұл қатерлі сікті ерте анықтауға арналған диагностика аппараты. Өзге өңірлерде жоқ. Медициналық орталықтың өзі 2 жыл бұрын ашылған. 11 мың адам ем алады. Үкімет басшысының орынбасары арнайы барып көрген әлеуметтік нысанның бірі Подсепнің ауылында ашылған дене шынықтыру сауықтыру кешені. Аймақта осындай 16 нысан бар. Тағы 5-еуі салынады. Әр жерде жаттығатын бозбала енді күрес, гимнастика, баскетбол, футбол залы бар арнайы орында шынығады. Бұл жерде деген негізінен стадион болды, үлкен. Открытый здание болған жоқ, осы жақыннан басып салынды. Оған дейін далада доп ойнады. Қазір жақсы екен бәрі. Өскелең ұрпақ тәрбиесі үшін қажет тағы бір мекеме баланың шығармашылық қабілетін шыңдайтын ошақ. Бұрынғы тойхана қазіргі шабыт орталығындағы 28 үйірмеге 2000-ға жуық ұл қыз келіп жүр. Біз мұнда атап желдерін, сүйектерден бұйымдар жасаймыз. Біз 8, 4, 6 өрімдерді үйреніп жатырмыз. Облыстағы осындай орталықтарда оқушылардың 99%-ы қосымша тәлім алады. Бұл еліміз бойынша ең үздік көрсеткіш. Вице-премьер мұны өзге өңірлерге үлгі етуді тапсырды. Бизнестің әлеуметке бет бұрғанының тағы дәлелі тең қоғам орталығы. Мұнда мүмкіндігі шектеулі жандарға 50-ге жуық қызмет түрі тегін көрсетіледі. Ашылғанына өзі 4-5 ай болды. Бұл бұрын мейрамхана қызмет етті. Көмегіңіз болсын. Бір дәлі бизнесте істедік, көмектестік, енді халыққа қызмет етті. Игіліктеріне болсын. Бұған қоса Оралда протездеу және ортопедия орталығы ашылды. Енді кембағал жандар алысқа сабылмай протезді осында жасатады. Облыста үш ауысында білім беретін 4 мектеп бар. Солардың бірі қаладағы нөмірі 18-ші білім ордасы. Тапшылықты жою үшін жаңа ғимарат салынып жатыр. Облыстардың орталықтарында бүгін аз дегенде 2000 оқушының орнына есеп беретін мектептер салыну керек. Ол кәсіпкерлерге де тиімді, ол мемлекетке тиімді. Батыс Қазақстан облысында да бұл жерде шешу жолдары белгіленіп отыр. 22-ші жылдың аяғына қарай толықтай үш ауысымды мектептің шешу жолдары бүгін анықталған. Біраз істелінген жұмыстардың бәріне дұрыс баға беріп болады. Өңірде эпидахуал тұрақты. Тек екпе науқанын екпіндете түсу керек. Облыс тұрғындарын 54% ғана вакцина алған. Вице-премьер бұл істі ширатуды тапсырды.
Тап осы күні аймақта теңдесі жоқ Атамекен өнер ордасы ашылды. 900 орындық концерт залы бар Зәулім сарай 9-да 5 миллиард теңгеге салынған. Ғимаратта барлық жағдай жасалған. Өнер ордасының атауы күні кеше өмірден өткен әнші композитор, халық артисі Ескендір Хасанғалиевтің құрметіне қойылды. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Батыс Қазақстан облысынан. Әлем елдеріндегі коронавирусқа қатысты жағдайға тоқталсақ, Румынияда эпидахуал күрделі. Ауруханаларда науқастарды қабылдайтын орын жоқ. Ал Австралияның Виктория штатында фельдшерлерге көмекке қорғаныс күштері тартылды. Сонымен бірге дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Солтүстік Кореяға вакцина жөнелте бастады. Румыния дәрігерлері коронавирус өршігендіктен өздерін майданда жүргенде сезінетіндер мәлімдет. Ауруханалардың жан сақтау бөлімінде науқастарды қабылдайтын орын жоқ. Осы аптада бір тәулікте инфекция 15 мың адамнан анықталған. Онымен байланысты өлім жітім деңгейі де артып отыр. Аурулардың алдын алу және бақылау бойынша Еуропалық орталықтың мәліметінше, бұл елде халықтың 3-тен 1-і ғана ковидке қарсы иммундалған. Демек коронавирустың өршуіне елде вакциналау деңгейінің төмен болуы да себепші. Өткен түнде 20 жедел жәрдем көлігі кезек күтіп тұрды. Науқастарды қабылдайтын орын мүлдем болған жоқ. Құдды майданда жүргендей әсер аласың. Австралияда коронавирус жұқтырғандардың саны өсіп жатыр. Виктория штатында соңғы бір тәулікте COVID 1838 адамнан анықталып, одан 5 адам қайтыс болған. Ал Мельбурнда ауруханаларға салмақ түсіп, фельдшерлерге көмекке елдің қорғаныс күштері тартылды. Дельта нұсқасының өршуінен тұрғындар бірнеше ай бойы локдаун режимінде өмір сүріп жатыр. Коронавирус жұқтырудың рекордтық көрсеткіші тіркеліп жатыр. Бұл орайда ауруханаларға ауыр салмақ түсті. Екпе алу бәріміз үшін маңызды екені айтпаса да түсінікті. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Солтүстік Кореяға коронавирусқа қарсы вакциналарды жеткізе бастады. Пхеньян осылайша жабық есік саясатын жұмсартып отыр. Ал былтыр қаңтарда әлемде коронавирус өршіп жатқан кезде ол өз шекарасын жауып, сырттан вакциналаудан бас тартқан еді. Солтүстік Кореяның мәліметінше пандемия басталғалы бері елде бірде-бір ковид жұқтыру оқиғасы тіркелмеген. Арай Төреген қызы, Қазақстан ұлттық арнасы. Ауғанстанның Құндыз қаласындағы мешітте жойқын жарылыс болды. Шабуылдан қаза тапқандар мен жараланғандардың саны 100-ден асады. Рейтердің мәліметтерінше бомбаны жанкешті лаңкес іске қосқан. Әзірге жарылысты ешқандай радикалдық топ мойнына алған жоқ. Кейбір сарапшылардың пікірінше шабуылды бұған дейін елдің шығысында бірнеше жарылыс жасаған Даиш Қорасан тобы ұйымдастырған болуы мүмкін. Жапонияда болған күші 5.9 балдық жер сілкінісі кезінде 30-дан аса адам жараланды. Сонымен қатар Токиода жерасты су құбырлары жарылған. Пойыздар рельстен шығып, метролардың да қызметі тоқтап қалды. Осыған байланысты жолаушылар діттеге жеріне дер кезінде жете алмай, темір жол станцияларында қалды. Зілзала ошағы Токиодан шығысқа қарай орналасқан Чиба префектурасында анықталды. Дегенмен аймаққа цунами қаупі төніп тұрған жоқ. Жаңа премьер-министр Фумио Кисида Твиттерде мәлімдеме жасап, халықты соңғы ақпаратты тексеріп, өз өмірлерін сақтау үшін әрекет етуге шақырды. Оның сөзінше бұл 2011 жылдың наурызынан бергі ең қуатты жер тербелісі екен. Ресейдің Орынбор қаласы облысында арақтан уланып қайтыс болғандардың саны 18-ге жетті. Тағы 32 адам ауруханада жатыр. Құрамда таза метанол, яғни у бар ішімдікті Орынбор облысының 29 жасар тұрғыны жасырын цехта дайындаған. Контрафактілі ішімдік сақталған қойма анықталып 1300 бөтелке арақ тәркіленді. 2016 жылда Иркутск облысында осындай жасырын әзірленген ішімдіктен 76 адам қайтыс болған еді. Ел жаңалықтары. Қызылордада тұрғындар көмірге қол жеткізе алмай жүр. Қала іргесіндегі қоймада бірнеше күннен бері жүк көліктері кезекте кептеліп тұр. Ал сырттан келетін қатты отын аз мөлшерде жеткізілуде. Көмір үшін таласты тілшіміз Әділбек Серікұлы көріп қайтты. Күн суытқалы теміржол тұйығында қарбалас. Көмір іздегендердің көбі алыс ауыл аймақтан келген. Ал Шұбаркөлден жететін қатты отын аз болып тұр. Тіпті кейбір жүргізушілер бірнеше күннен бері көлігінде түнеп кезегін күтуде. Мына екінші күн болып тұрғанымызға кезекте. Енді бұл бүгінде бізге тиетін түрі жоқ. Ол ертең ала аламыз ба, ол да белгісіз. Енді осы жерде жатырмыз мына машинада. Кеше түнде қоймаға 6 вагон көмір жеткен, соның үшеуі ғана жеке тұрғындарға үлестірілді. Оның өзі түске жетпей таусылып қалды. Ал ұзын сонар кезекте тұрған жүргізушілерге қатты отынды тағы да тәуліктеп күтуге тура келеді.
Қоймаға келген 6 вагон көмірдің 3-еуі алдын ала келісім шартқа отырған мекемелерге жөнелтіледі. Қалғаны жұртқа сатылады. Егер вагондардың санын көбейтсе, мұндай әуре сарсанға түспеседік, дейді ашынған тұрғындар. Бір аптадан асты. Келем кетем, өткенде де келемін, көмір таусып қалды. Күттай балдарды құр, өзімізде тоңып отырмыз. Көбейткен дұрыс қой, енді ол 6 вагон не болады ол қаншама халыққа? Халыққа қатты отын жеткізетін кәсіпкер 15 мың тонна көмірге тапсырыс бергенін айтады. Бірақ оны темір жолмен жеткізу жағы қиындық туғызып тұр. Қазір ұзын сонар кезекті азайту үшін көмірді шектеп сатуға мәжбүр. Қазір көмір тосылды, көріп отырсыңдар ғой. Ертеңге бір тоннадан алса жетеді, 5 тоннадан алса жетпейді ғой. 1 октябрьден бастап 10 тоннадан артық тимейміз біз. Жалпы қыс кезінде облыс тұрғындарына 140 мың тонна көмір қажет. Салаға жауаптылар қатты отын тапшылығы туындамайды деп отыр. Олардың есебі бойынша алдағы 1-7-де 176 вагон көмір аймаққа жеткізілмек. Қызылордадан Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал Қызылорда облысы қоғамдық кеңес мүшелері өңірдегі газ бағасын төмендетуді талап етіп отыр. Былтыр көгілдір отының 1 текше метрі 21 теңге болса, биыл 2 теңгеге арзандады. Бірақ табиғи монополияларды реттеу департаменті Қазтрансгаз аймақ компаниясының тарифті 44%-ға дейін төмендетуіне мүмкіндігі бар деп есептейді. Көршілес Атырау, Ақтөбе облыстарында оның бағасы 7 теңге, 12 теңге болғандықтан бізде бұл жерде 21 теңге болғасын көп деп. Екі рет бағамызды түсірдіп жолдама берген нұсқама, бірақ оны олар орындамай отыр 1-2 жылдан бері. Жобада көрсетілген тарифті көтергені үшін газ таратушы мекеменің өзі онсыз да тұтынушыларға 1,5 миллиард теңгеде қарыз. Компания тұрғындарға келтірілген залалды өтеуге міндеттелген. Алайда бұл мәселе сотта қайта қаралып жатыр. Ал көгілдір отының бағасына қатысты Қазтрансгаз аймақ басшыларының айтар өз уәжі бар. Оңтүстік өңірлер мен батыс өңірлерді салыстыратын болсақ, біз Қызылордада ортасында тұрмыз. Баға ондай қымбат емес. Көбінесе қазір пайдаланып отырғанымыз Бейнеу-Базовый Шымкент газопроводының газ құбырынан газ тасымалдап жатырмыз. Аягөз қаласының экс-әкімі Қуаныш Азықханов 5 ай қамаудан кейін босатылды. Сот оның арызын қанағаттандырып, бас бостандығынан айыру жазасын айыппұлмен өтеуге ауыстырған. Оның көлемі 241 айлық есептік көрсеткішке тең, яғни 702 мың теңге. Қала әкімі болған Қуаныш Азықхановқа 1 миллион 200 мың теңге көлемде пара алды деген айып тағылған болатын. Тергеу мен сот 9 айға дейін жалғасқан еді. Нәтижесінде 4 жыл 5 айға дейін бас бостандығынан айыру жазасы кесілген. Алайда Семей қаласының соты оның денсаулығына байланысты және қамауда болған кездегі тәртібін ескеріп, босату туралы шешім шығарды. Елімізде ұлттық тауар өткізу жүйесі құрылса, көкөніс 15%-ға дейін арзандайды. Экономика жаңалықтарында әріптесім Ақерке Бектас тақырыпты толырақ тарқатады. Кеш жарық, Ақерке. Қайырлы кеш, Шерхан. Жауаптылар тауар өткізу жүйесі тасымалдау құны, сақтау шығынын да азайтады деп отыр. Биыл елде 770-тен аса кәсіпорын жұмысшыларына 4 миллиард 880 миллион теңге қарыз болған. Еңбек инспекторлары қызметкерлеріне берешек жұмыс берушілерге 105 миллион теңге айыппұл салды. Бұл кәсіпорындар азаматтарға жалақысын уақытында қайтармай қарызға батқан. Сонымен бірге оларға жұмысшылар айлығын белгілі мерзімде қайтару туралы 900-ден аса шарт қойылды. Қатаң тәртіптің нәтижесінде 20100 азамат жұмыс берушіден 4 миллиард 718 миллион теңгесін қайтарып алды. Ауғанстан жарықтың ақшасын төлеу үшін экс-шенеуніктердің активтерін сатады. Да Афганистан Дрешна Шеркат энергетикалық корпорациясы биліктен кеткен шенеуніктерден және борышкерлерден мүлкін саудалайды. Түскен қаржы электр энергиясын экспорттаушы елдерге мемлекет қарызын қайтаруға жұмсалады. Компанияның атқарушы директоры Сафиулла Ахмадзайдың айтуынша, уақытша үкімет ұсынысты мақұлдаған соң мүлікті сату басталады. Ауғанстан электр энергиясы үшін Өзбекстан, Тажикстан, Түркменстан мен Иранға 62 миллион доллар қарыз. Компания бұрынғы үкімет биліктен кеткен соң электр энергиясынан түсетін кіріс 70%-ке төмендеген айтады. Елде ұлттық тауар өткізу жүйесі құрылса, көкөніс бағасын 15%-ке төмендетуге болады. Парламент мәжілісі аграрлық мәселелер комитетінің көшпелі отырысында сауда және интеграция вице-министрі осылай деп мәлімдеді. Айтуынша, көкөністерді сақтау кезінде шығын 30%-ке азаяды, ал тасымалдау құны 10%-ке төмендейді. Мәселен, маусым аралық кезеңде картоптың бір келісі 200 теңгеден 350 теңгеге дейін қымбаттайды. Егер көтерме тарату орталықтары іске қосылса, бағаны 150-200 теңгеге төмендете аламыз, дейді жауап.
40% астам біздің қала ауылда тұрады, солардың еңбегін қайтарымы болу керек. Бұл жерде кеден де бар, темір жолда бар кететін, алыс шетелдерге де жіберуге болады. Және ауыл еңбеккерлерінің тән проблеманы шешудің осы бір тиімді жол деп санаймыз. Қазақстанда 64 миллиард теңгеге 9 май өндіретін кәсіпорын ашылады. Ауыл шаруашылығы министрлігінің хабарлауынша, жаңа жобалар биылдан бастап 2023 жылға дейін жүзеге асады. Жауаптылар 6 миллиард теңгеге бағаланған 3 кәсіпорынды биыл іске қосуды көздеп отыр. Алғашқысы Ақмола облысында осы күзде жұмысын бастайды. Жылдық қуаты 180 мың тонна. Екінші жоба Павлодар облысында бұрыннан бар кәсіпорын, мұнда жылына 1 мың тонна өнім шығарылады. Желтоқсанда Түркістанда да тағы бір май өндіру кәсіпорын ашылады. Өндірушілер жылына 200 тонна май шығаруды жоспарлап отыр. Жазғы дизель отыны шамамен 4%-ке қымбаттады. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше жанар жағармайдың бұл түрі қыркүйекте орташа есеппен 206 теңгеден сатылған. Тамыз айымен салыстырғанда баға өскен. Жалпы дизель бір жылда 20,15%-ке қымбаттады. Жанар жағармай әсіресе Петропавлда шарықтаған. Литрі 223 теңгеге сатылған. Ал Түркістанда әзірге оның бағасы 200 теңгеден аспады. Мамандардың пікірінше дизельдің қымбаттауына ішкі нарықтағы өнім тапшылығы әсер еткен. Бүгінгі экономика жаңалықтары осындай, Шерхан. Рахмет, Ағареке, біз жалғастырамыз. Қазақстан нарықтағы жаңартылатын энергия көздерін 2023 жылға қарай 2 есе арттыруға ниетті. Алдағы 4 жылда 60-тан астам жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. Бұл туралы үкімет басшысы Асқар Мамин инвестициялық ахуалды жақсарту жөніндегі кеңестің отырысында мәлімдеді. Жаңа жобаларға 2,5 миллиард доллар көлемінде инвестиция жұмсалады. Премьер-министр шетелдік капитал мен озық технологияларды елге тарту үшін инвестициялық ортаны жақсарту бойынша бірқатар шаралардың қабылданғанын айтты. Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасын іске асыру аясында ұстаздардың орташа жалақысы 330 мың теңгеден асады. Шымкентте саяси ұйым мүшелерімен кездескен партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек осылай деді. Саяси кеңестің отырысы қарсаңында елбасы партия лидері Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасы бойынша өңірлерге сапар жалғасуда. Шымкент әкімі Мұрат Әйтенов қалада 400 мың шаршы метрге жуық тұрғын үй, 5 емдеу мекемесі мен 115 спорт алаңы пайдалануға берілгенін айтты. 250 мыңдай тұрғын электрмен қамтамасыз ету мақсатында Бозарық қосалқы станциясы салынған. Газ тарату станциясында құрылысы аяқталуға жақын, ол шалғай елді мекендерді табиғи газбен қамтамасыз етеді. 14 мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылды. Елбасы тапсырмасы бойынша мен өңірлерді аралап, қазір жергілікті бюджеттен ақша бөлінді ма, осы мәселе қалай орындалып жатыр. Біз нақты істердің партиясы ретінде оны орындауға тырысып жатырмыз. 5 жылдық бағдарлама ішінде 8 мектеп салу керек, Қасым Жомарт Кемелұлы айтты. Соңғы жолдауда енді 1000 мектеп деді. Неге десең, халықтың саны артып келе жатыр. Мысалы, Шымкентке келетін болсақ, 25 мектеп осы жылы іске қосылды. Солтүстік Қазақстан облысына қарасты Мағжан Жұмабаев ауданының орталығы Булаев қаласына тұратын кәсіпкер 2 жылдан бері жаңа дүкенін аша алмай жүр. Сот қос қабатты нысанды 8 метр жерге әрірек көшіру жөнінде шешім шығарған. Өткен ғимараттың қазіргі тұрған орны өрт қауіпсіздігінің талаптарына сай келмейді. Алайда дүкен иесі құрылысты бастамас бұрын құжаттарын бастан аяқ түгендеп алған, алға тартып отыр. Тілшіміз Эльмира Қаленова тарқатсын. Одно здание им снесла, здесь все очистила. И теперь второе здание я должна снести. Мына жерде бұған дейін дәмхана болған. Қожайыны ескі ғимарат тұрған жер учаскесін үшке бөліп сатқан. Көршілермен бірге Татьяна Змеева да дүкен салды. Айтуынша құрылысты бастамас бұрын тиісті органдардан рұқсат құжаттарының бәрін алған. Разработали рабочий проект. Жоба жасады, құрылысты бастауға рұқсат талонын алдық. Мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы тексеріс жүргізді. Ешқандай ескерту болған жоқ. Мен дүкен саларда құрылысқа қажетті құжаттарды рәсімдеу жеңілдетілген кез болатын. Сондықтан төтенше жағдай қызметінен ешқандай анықтама қажет болған жоқ. Бұл жағын әкімдік қадағалауы керек еді. Тауарын сатып алып, дүкенді іске қосар күн жақындағанда кәсіпкердің үстінен көршісі құқық қорғау органдарына шағым түсірген. Арызын қайтарып алу үшін сотта 2,5 миллион теңге ақша талап еткен. Сот болса, кейін салынған ғимаратты сүру жөнінде шешім шығарған. Татьяна Змеева әкімдікті айыптайды. Өйткені қаланың бас сәулетшісі эскиздік жобаны мақұлдап мөр басқан. Қазір ол қала әкімі қызметін атқарып отыр. Рұқсат құжаттарын берген кезде біз екі ғимарат арасында сақталуы тиіс қашықтықты есепке алмадық. Өрт қауіпсіздігінің талаптарын білмедік.
Сондықтан мен эскиздік жобаны мақұлдадым. Кейін жобалық сметалық құжаттар жасалды. Жобалаушылар ол қылықты анықтауы керек еді. Мұндай шаруамен лицензиясы бар компаниялар ғана айналысады. Қателіктердің барлығы оның көршісі арызданғаннан кейін жүргізілген тексерісте белгілі болды. Ғимаратты салуға кеткен 54 миллион теңгені кім өтемек? Кәсіпкер болса, қазір қарыз қалған тауарын сатуға мәжбір. Үйін кепілге қойып алған несиесі тағы бар. Ал қателік жіберген сәулетші әкімшілік жауапкершілікке тартылып, бар жоғы 24 мың теңге айыппұл төлеген. Енді кәсіпкер әкімдіктен құрылысқа кеткен шығынды өтеуді талап етіп, сотқа арызданды. Эльмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы. Дәстүрлі дүндер көшбасшыларының съезі Қазақстан жасаған жақсы вакцина сияқты. Қазақстанның бас раввины Ешая Елизар Коген осылай деді. Оның сөзінше әлемдегі ахуал күрделі пандемиямен қатар геосаяси ахуалды ушығып барады. Бір қуанарлығы зұлымдықпен күресуге әрқаша мүмкіндік бар. Ол үшін тек күш біріктіру керек, деді ол. Егер біз дін лидерлерінің съезі туралы айтатын болсақ, бұл Қазақстан жасаған жақсы вакцина сияқты. Әргім өзі қалағандай ойласын, бірақ бізде ортақ нәрсе бар екенін ешқашан ұмытпауымыз керек. Біз бір-бірімізді уайымдап, бір-бірімізге қолдау көрсетсек, бұл бәріне жақсы болады. Бұл туралы қазақ халқы туылғаннан біледі. Осы конференция арқылы менің жан сарайым ашылуда. Менің әр түрлі ұлт өкілінен достарым бар. Бір-бірімізге қырын қарамаймыз. Бір-бірімізді түсініп, бірге күш біріктіруге әзірміз. Және осы үшін жаны ашық, жүздері жарқын халықтың мекені Қазақстанда өтіп жатқанына қуаныштымын. Цифровизация общества. Мені қоғамның қарқынды цифрландыру алаңдатады. Барлық адамның қадамы бақылауда, виртуалды әлем пайда болды. Мен шынайы өмірдің адамымын. Әрине, мен жаңа технологиялардың прогресіне қарсы емеспін. Бірақ оған көзсіз еріп кетуге тағы болмайды. Оның да кері тұстары бар. Съезде осы мәселені айттым. Белгілі актер және режиссер Қазақстанның халық әртісі Досхан Шолжақсынов отан орденімен марапатталды. Өнер қайраткеріне бұл марапат мемлекет басшысының жарлығымен ұлттық мәдениетке, кино саласына және театр өнерін дамытуға қосқан айрықша еңбегі үшін берілді. Алматы арнайы келген мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев актерді мерейлі 70 жасымен құттықтап, кеудесіне орденді тақты. Салтанатты шараға мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұловамен қатар белгілі өнер майталмандары мен қайраткердің достары қатысты. Досхан Шолжақсынов театр сахнасына және кинода 200-ден астам рөлді сомдаған. Сонымен қатар халық әндері мен қазіргі қазақ композиторларының әндерін шебер орындаушы ретінде де кеңінен танымал. Ұлттық кино өнерінің дамуына өз үлесін қосты. Ол Гауһар тас, Даладағы қуғын, Алтын көз, Омпа, Ақ барыстың ұрпақтары, Көшпенділер, Біржан сал және басқа да фильмдерге түсті. Түсініп қарайтын көрермендеріме рахмет айтқым келеді. Өнер шын мәнінде халықтық екенін сіздер арқылы келер ұрпақ, келер өнер жолына келетін келер ілек, осыны сіздер арқылы мойындау керек. Сонда біздің өнеріміз де, өнерпазымыз да өседі. Ұлттық спорт түрлеріне оның ішіндегі құсбегілік өнерді дамытуға қатысты жұмыстар қарқын алу тиіс. Ұлттық спортты көтеру жайы талқыланған жиынға қатысушылар осылай деді. Яғни спорт майталмандары өнердің бұл саласы халықаралық деңгейде кеңінен танылып, ұлттық брендке айналуы тиіс деген пікірде. Халықаралық сайыстарға қатысу мен брендинг мәселелері де көтерілді. Құсбегілік туралы арнайы фильм түсіріп, Netflix-ке шығу мүмкіндігі бар. Қиындықтар да жоқ емес. Мәселен, жабай құстарды сайыстыруға тасымалдау, қанаттылардың электр бағын ларына соғылып мерт болу көптеген бері шешімін таппай жүрген мәселелердің қатарында. Құспен ана пойызға кіргізбейді, самолетқа кіре алмайды. Жаңа тасымалдаған кезде онда енді мәшинемен жүрмейді ғой, елдің бәрі емес атпен жүрмейді. Арала алыс мысалы үшін ана жол мысалы Атырауда өтті, жиын Чарлз бірде Өскеменде өтіп жатады, Алматы облысында өтіп жатады деген сияқты. Қарағанды шет ауданында өтіп жатады. Ара үлкен. Норвегияда күрес түрлерінен өтіп жатқан әлем чемпионатында қазақстандық Жәмила Бақбергенова күміс медаль еншіледі. Жарыста әлемнің 25 еліне келген балуандар бақ сынап жатыр. Жәмила Бақбергенова 72 келіге дейінгі салмақ дәрежесіне сынға түсті. Алғашқы іріктеу кезеңде француз қызымен боз кілемге шығып, ел намысы үшін аянып қалмады. Ал жартылай финалда түрік қызымен кездесті. Бұл жолы да ол айқын басымдыққа қол жеткізіп финалға шыққан. Шешуші сында жапондық спортшымен кездескен Жәмила есе жіберді. Осылайша алтынға пара-пар күміске қол жеткізді.
Бүгінгі қайтарымыз осы. Редакциямызға ұсынар ақпарат болса, экранда көрсетілген номерге хабарласуыңызға болады. Келесі эфирде жүздескенше, аман сау болыңыздар. Армысыздар, назарларыңызға 9-шы қазан сенбіге арналған ауа-рай болжамын ұсынамыз. Солтүстікте күн ашық, Петропавл мен Көкшетауда күндіз 11 градус жылы, түнде 0. Қостанай мен Павлодарда ауа температурасы күндіз 0-ден 12 градус жоғары. Қостанайда 2 градус суық, Павлодарда 0. Орталыққа ойса, Қарағандыда да күн ашық, сынап бағанасы күндіз 10 градус жылыны, түнде 4 градус суықты көрсетеді. Жезқазғанда жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, күндіз 12 градус жылы, түнде 2 градус суық. Еліміздің шығысына келетін болсақ, Семейде күндіз 13 градус жылы, түнде минус 1, Өскеменде күндіз термометр бағаны плюс 12, түнде минус 2 градусты көрсетеді. Батыста күн ашық, Орал мен Атырауда түнде 1 градус суық, күндіз Оралда 14, Атырауда 17 градус жылы. Ақтөбе мен Ақтауда ауа температурасы күндіз 0-ден 14 градус жоғары, түнде Ақтөбеде 2 градус суық, Ақтауда 3 градус жылы. Күнгейде күн құбылмалы, мәселен Талдықорғанда күн бұлтты, термометр бағаны күндіз плюс 16, түнде минус 4 градусты көрсетеді. Қызылордада күндіз 16, түнде 3 градус жылы. Түркістанда ауа температурасы күндіз 0-ден 18, түнде 4 градус жоғары. Таразда жаңбыр жауы мүмкін, күндіз плюс 14, түнде 6 градус суық. Республикалық маңызы бар қалаларға келетін болсақ, Шымкентте күн жауын шашынды, сынап бағанасы күндіз плюс 16, түнде плюс 8 градусты көрсетеді. Алматыда көшпелі бұлт шығады, күндіз 13, түнде 2 градус жылы. Нұрсұлтанда күн ашық, күндіз ауа температурасы 0-ден 12 градус жоғары, түнде 3 градус төмен. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет, ұлттық арна қосылу болсын.